Мәскеуде сатирик жазушы Михаил Жванецкийдің ғылымен төбелескен қазақстандық студент қамауға алынды. Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының студенті Асылбек Хисамиге күш қолданып адам тонау айыбы тағылған. Осы шатаққа қатысқан сол оқу орының тағы бір қазақ студенті Әлішер Қабылов ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылды. Ал Хисамиді қазір Мәскеу полициясы тергеп жатыр. Орыс сатирегі Михаил Жванецкийдің баласымен төбелескен отандасымыз осы. Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының 23 жастағы студенті Асылбек Хисами болған жағдайды баяндап тұр. Жұдырығындағы азымас тыртық сол төбелестен қалған белгіге ұқсайды. Мұның да денесінде көгерген жері бар екен. Айтуынша сол түні досымен бірге караокеден шығыпты. Выходили 8 числа в заведение. 8 күні досым екеуміз караокеден шығып келе жатсақ, телефонымды таппай қалдым. Ал артымызда келе жатқан екі жігіт бейдеп сөздер айтып, ұлтаралық араздық тудыратын сөздер айтты. Содан олармен төбелестік. Бақылау камерасынан байқағанымыз сатириктің олы Дмитрий де төбелесіп жүр. Бірақ қатты таяқ жеген оның өзі емес, соққыға жығылған оның досы болып шықты. Ал мынау жерден бір заттарды алып жатқан сәтіне қатысты ештеңесін алмадым деп ант су ішті. То есть телефон в итоге вы так и не взяли? Да ничего у него не было. Вообще ничего не было. Жазушының баласы бүгінде дәрігерге көрініпте үлгерген. Өзі аман сау. Оның айтуынша, караокеде отырғанда бір қызға араша түсем деп, арты осындай болған дейді. Ал таяқтың астында қалған оның досы ауруханада дәрігерлік ем қабылдап жатыр. Екеуі де полицияға арызданған. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде полиция қызметкерлері күдіктінің тұрғылықты жерін анықтап, Мәскеу облысы аумағынан ұстады. Ресей ішкі істер министрлігі Мәскеу қаласы, Раменки ауданының бөлім тергеушісі қылмыстық кодекстің тонау бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Осы жайға қатысты еліміздің сыртқы істер министрлігі де жағдайды жіті бақылауға алған. Консулдық қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтауға қызу кірісіпті. Наши консульские сотрудники. Біздің Мәскеудегі консулдық қызметкерлеріміз бұл жағдайды тексерді. Мәлімет бойынша бұл түнгі сауық орнының жанында жас жігіттердің арасында болатын кәдуілгі жанжал. Қазір барлық мәліметті анықтап жатырмыз. Мәскеу полициясы қазір осы оқиғада шын мәнінде кімнің зардап шегуші екенін анықтау үстінде. Себебі бір тарап соққыға жығылдық деп шағымданса, қазақстандық студент ұлтаралық жанжал туғызды деп оларды айыптайды. Ал осы айқаста болған екінші бір отандасымыз Әлішер Қабылов ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылған. Ербол Тұрмет, Саят Тастанов және Бағлан Игіліков, КТК.